Алматы облысында мүмкіндігі шектеулі жандарға жұмыс атты жоба сәтті іске асты. Нәтижесінде мыңнан астам кем бағалы адам жұмысқа орналасты. Жобаға үкіметтік емес ұйым жетекшілері қатыстырылып, өңірдегі жұмыссыздардың тізімі жасалды. Әрі мүгедек жанға жеке анкета толтырылып, олардың қандай қызметке қабілеті бар екендігі анықталды. Әлеуметтік желілердегі бос орындар туралы жарнамалар сараланып, мүмкіндігі шектеулі жандармен байланыс орнату жүйесі пысықталды. Олардың конституциялық құқықтары қорғалып, заңнамалар бойынша түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Жұмысқа орналасқан азаматтар әрі қарайда прокурорлар назарында болады. Өзімнің бизнесімді, кәсіпкерлігімді ашам деген тұлғаларға мемлекеттік қолдау беру мүмкіндіктері түсіндіріліп, кейбіреулері өздерінің жеке бизнестерін ашып, жұмыстарын жалғасуда. Атап айтқанда, Балқаш ауданында, Ескелді ауданында киім тоқу туралы цехтері ашылды.